Ертіс өңірінде ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 26 елді мекенде 100-ге жуық әлеуметтік нысан бой көтеріп, халық игілігіне беріледі. Мәселен, Павлодар қаласының іргесіндегі пограничник ауылында бірнеше әлеуметтік нысанның құрылысы қатар жүріп жатыр. Нақтырақ айтқанда, фельдшерлік акушерлік пункт пен спорт кешені салынып жатыр. Қос әлеуметтік нысан биыл халық игілігіне беріледі. Медициналық нысанның құрылысына 149 миллион теңге бөлінген. Ауылда 30 жыл бойы жөндеу көрмеген жолдар да бар. Биыл көшелердің барлығына асфальт төселеді. Проблема, вы видите, сейчас это дороги. Әрине, ауылға сапалы жолдар керек. Өткен жылы қиыршық тас төселді. Қарт адамдарға жаяу жүру қиын. Биыл акушерлік пунктің құрылысы басталды. Қуаныштымыз. Пограничный ауылында ұзақтығы 12 шақырымдай асфальт төселінеді. Сол бір қуанышты. Және де осы халқымызға бала мектеп балаларына деген осы спортқа деген ынталасы бар. Бүлдіршіндерімізге фокус алынып жатыр осы жылы. Енді осы жылы 90-да тапсырылады деген үміттеміз. Жол, көше жарықтандыру жұмыстарын жүргіздік.